Астанадағы қайғылы жағдайдан шенеуніктер де өзімізде сабақ алмаған сияқтымыз. Ақтөбеде тұрғын үйден өрт шығып қақаған аязда бүтіндей бір отбасы алты баласымен далада қаңғып қалды. Балаларының алды 11 жаста болса, кішкентайы небәрі 3 айлық. Үй ішіндегі бір бөлмеден тұтанған қызылжан баспаналарын бірақ мезетте күлге айналдырып жіберген. Қазір өрттен тірі қалған балалармен психологтар жұмыс істеп жатыр. Тілсіз жау көппалалы отбасының бастарындағы жалғыз баспанасын шарпып, үйдің тек тас қабырғасын ғана қалдырған. Бір мезетте бар дүние мүліктер күлге айналған отбасы қазір шеттей балалармен қайда бар күнелтетіндерін білмейді. Бәнсе қаралып отқан жерді қағазымыз тастадықта шүгірдік үйге қарай. Келсе өші деген осындай болып жатыр. Балдар аман екен, соған қуандым. Ұшаң біткенде не істер едім мен үш балам. Ештеме қалған жоқ, міне бәрін сұрап-сұрап келдік киімдерін. Қызыл жалын міне мына бөлмеден тұтанған. Абырой болғанда сол кезде үйде қалған үш кішкентай далаға шығып үлгеріпті. Балалардың киім кешегі, оқу құрал түгелмен жанып кеткен. Енді кішкентай Асима мектепке қалай барамын деп жылайды. Кітаптарым, новый куртка бәрі өртеніп кетті. Інілеріме маған кітап, сумка, куртка киімдер сұраймын. Үйімді дұрыстап берсе деп сұраймын. Басқа ештеңе сұрамаймын. Ал әкімдіктегілер баспаналары өртеніп далада қалған көпбалалы отбасына бюджеттен көмек көрсетілмейді деп отыр. Өйткені тілсіз жау табиғи апаттан емес, өрт қауіпсіздігін сақтамағандықтан шыққан. Қазір биліктегілер өртенген үйді қалпына келтіру мен әулетке ақшалай көмек көрсету үшін жергілікті кәсіпкерлермен келісіп жатқандарын айтады. Бір ретті көмек көрсету ол міндетті түрде болады. Оған тиісті құжаттарын тек тапсыру керек. Ол міндетті түрде болады. Ал қосымша мына үйге қатысты, отбасына қатысты қазір сұрақтарды талқылап отырмыз. Қазір өрттен аман қалған үш кішкентай бала мен психологтар жұмыс жасауда. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.